Мектеп жасына дейінгі балаларды дамыту мемлекеттік саясаттың ажырамас бөлігі. Ел болам десең, бесігіңді түзедеп бала тәрбиесіне айрықша көңіл бөлетін ұлттың ұстаздары бүгін Тараз төрінде бас қосты. Мектепке дейінгі тәрбие мен оқытудың мазмұны жан-жақты талқыланған жиын жөнінде толығырақ тілші бейнематериалында. Бүгінгі жаһандану дәуірінде өскелең ұрпаққа білім беру мазмұны жаңаша сипатқа ие болуда. Еліміздің әр түкпірінен жиналған педагогтар мен қоғам қайраткерлері Жамбылдағы жиында жаңашылдықтармен бөлісті. Балалармен жұмысты ұйымдастыру барысында тәрбиешілердің педагогикалық шеберлігін арттыру, жаңа әдістемелік технологияларды дамыту үлкен маңызға ие екені де айтылды. Білім бағытында біз қазір жаңартылған білім мазмұнына толықтай көшіп жатырмыз. Қазір Назарбаев интеллектуалдық мектептерінің тәжірибесі негізінде барлық мектептер осы әдістерді қолдануға көшіп кеткен. Ал педагогикалық университеттер сол үрдістен қалып қоймау үшін біз барлық профессорлық оқытушылық құрамымызды қазір біліктіліктерін арттыру семинарларына курстарына жіберіп жатырмыз. Балабақша білім берудің алғашқы һәм ең маңызды сатысы. Ата-ана да, тәрбиеші де баланың жан-жақты дамуына жеке тұлға ретінде қалыптасып, қоршаған ортаға тез бейімделіп кетуіне мүдделі. Шара барысында баланы дамытушы ойыншықтардың рөлі де назардан тыс қалмады. Ұлттық болмыс пен төл дәстүрлерді насихаттайтын туындылар қазақша сөйлейді. Ән салады, тіпті мың бұрала қамажайды да біле алады. Осылайша баланың ойнап жүріп-ақ ойлауына да, үйренуіне де мүмкіндік беруге болады. Керемет көркем құралдарын бір тілдер едім мысалы. Сондықтан да біз күнде бәріміз баланың қасында отыра алмаймыз. Жалпы бақшаларда қазақша сөйлейтін, қазақша ән айтатын ойыншықтар болу. Алып қарағанда табиғи заңдылық қой негізі. Бірақ ол біздің елімізде тарихымызда болмапты. Сонда ойыншықтар жасауға мен шынымды айтсам мәжбүр болдым. Өйткені бәрін көріп біліп отырып үндемей отырып қасиетімді мінезімде жоқ жалпы. Содан енді ол өте күрделі шаруа, бірақ Құдайға шүкір бір көрсетіп қойды. Семинар соңында ұстаздар қауымы мен тәрбиешілер өзара тығыз байланыста жұмыс жасап, бірлескен ғылыми зерттеу жұмыстарын жүзеге асыруға ниет білдіріп тарқасты. Мөлдір Тазабек, Азат Байтемір, 77 News.